Бұл тақырып студияда жалғасады. Мемлекеттік қызмет істері агенттігінің төрағасы Әлихан Бәйменов апта кезетке қонаққа келді. Әлихан Мұхамедиұлы, студиямызға қош келдіңіз. А корпусының кадрлық резервіне іріктеуде 155 адам, оның ішінде 50-ге жуық аудан мен қала әкімі сынақтан сүрінді. Енді осы 42 айында олардың орнына жа резервте тұрған басқа қызметкерлер тағайындалады. Ал жа емтиханнан өте алмай қалғандардың тағдыры не болады? Олардың барлығы менде 26 наурыз күні жарты жылдық келісімшарт жасалған. Және онда келісімшарттың мерзімінің аяқталуының екі жағдайы көрсетілген. Біреуі жарты жыл мерзімін өту, яғни 26 қыркүйек, екіншісі олардың орнына кадр резервінен басқа адамның тағайындалуы. Сонымен қатар мемлекеттік қызметті өту ережесіне сәйкес бүгінгі күні А корпусының қызметінде отырған азаматтарға ауысым тәртібімен басқа Б корпусының қызметтеріне тағайындалу мүмкіндіктері бар. Ендіше бүгін жаңа А корпусына өте алмағандар сол аудан қалада орынбасар болып, немесе облыстық басқармаларға, түрлі лауазымдарға тағайындалу мүмкіндігі бар. Олардың қайыра былай емтихан тапсырып өтуіне мүмкіндік бар ма А корпусына? Жоқ, бұл енді 26 қыркүйекке дейін осы іріктелген кадрлар резервінің адамдары ғана тағайындалады. Ал келешекте егер біраз айдан кейін келер жылдары егер жаңадан конкурс іріктеу жарияланса, онда барлық азаматтармен бірге олардың да қатысу құқығы болады. Бірақ ол уақытта мына қазіргі кадр резервінен іріктеліп тағайындалған адамдар сол лауазымдарда отырады. Олармен және 4 жылдық келісімшарт жасалады. Әкім дегеніміз ол бір өңірдің басшысы, иә. Оның жа қарым қабілетін, жа іскерлігін, ұйымдастыру қабілетін жа сол өңірдің халқы бағалайды. Ал біз мына бір емтиханнан оның қаншалықты баға бере алдық, қаншалықты әділетті болды? Негізі мемлекеттік қызметтің басты қағидасының бірі заңның үстемдігі. Заңның үстемдігін қамтамасыз ету әкімдердің де шешімдеріне байланысты. Әкімдердің шешімдері азаматтардың бостандықтары мен құқықтарын жүзеге асыруға тікелей байланысты. Ендеше ол тестілеуден өткен 10 заң біздің мемлекеттік құрылыстың негізгі заңдары. Конституция ата заңымыз, президент туралы заң, парламент туралы, үкімет туралы, жергілікті өзін өзі басқару, әкімшілік рәсімдер туралы заң. Ол заңдардың негізін білмеген адам мемлекеттік қызметте жұмыс жасап, заңның үстемдігін қамтамасыз ете алмайды. Үшіншіден, заңның бәрін жаттап алу керегі жоқ. Әр заңның өзінің ішкі қисыны бар. Ол әр сұраққа 4 жауаптың ішінен дұрысын таңдауда негізгі заңның қисынын, заңның рухын білген адам дұрыс жауап бере алады. Адам деген неше түрлі болады ғой. Біреу мысалға сөзге елмен қарым қатынас жасауға мықты болады да, бірақ іске келгенде кішкене шорқақтық болады. Сол сияқты мына әкімдеріміз де мысалға заңды білмеуі мүмкін, бірақ ол сол аймақта беделді болуы мүмкін, шаруақор болуы мүмкін. Біз осы ретте сондай кісілерге бір обал жасап алған жоқпыз ба? Біріншіден олар тестті тапсырғанда тек заңнаманы тапсырған жоқ. Заңнамадан өткеннен соң адамның тұлғалық және басқарушылық қабілеттерін анықтайтын тесттерден өтті. Ол психологиялық тесттер, ол біліктілік тесттері. Соның нәтижесінде олар 4 көрсеткіш бойынша. Бірінші, әдептілік, адамдармен қарым-қатынас орнатуға қабілеті, сапаға деген ұмтылысы және бәсекелестік ортада жұмыс жасауға қабілеттілігін анықтайтын тесттен өтті. Сонымен бірге мемлекеттік тілді білу емтиханынан өтті. Бұның барлығы қазіргі ұғымдағы басшы үшін қажет қасиеттер, қажет білім, қажет білік. Ал тек қана ол бір кезінде жинақталған беделімен алға қарай қоғамды да дамыта алмайды, онымен алға қарай мемлекеттік органның жұмысында да алға жылжушылықты қамтамасыз ете алмайды. Біз осыдан 2-3 ай бұрын біліктілік жоғарылатудан өткен аудан қала әкімдерін тестілеуден өткізгенде, олардың көпшілігі біреуді тыңдау, біреудің сөзіне құлақ асу жағынан төмен балл алды. Ол да ақиқат қой. Өкінішке орай кейбір жергілікті жердегі басшылар өзін білемдікке салады барлығы. Жоқ, олардың да біліктілігін тексеруіміз керек. Осы емтиханның сұрақтары алдын ала белгілі болды ма ол кісілерге? Қаншалықты олар дайындалып үлгерді? Иә, біз тура сол сұрақтар болмағанмен
біріншіден заңдардың тізімі белгілі болды, екіншіден оларға соған ұқсас сұрақтарға жауап беру арқылы өздерін өздері дайындауға мүмкіндік берілді. Кейбір облыстың әкімдері бір апталық олар үшін семинарлар өткізді, біздің тәртіптік кеңестермен бірлесе отырып. Менің білем, мысалы, бір облыстың әкімі 2-3 күнге тіпті аудан әкімдерінің ұялы телефондарын алып қойып, оларды орталыққа алып келіп дайындатқызды. Тағы да қайталап айтайын, біз 10 заңды олардың білуін тексергенде кенеттен көшеден ұстап алып келіп тексерткен жоқпыз. Олар 1,5 ай бұрын білді осының болатынын, 1 ай бойы дайындады. Ал егер орташа қабілеті бар адам дегеннің өзінде 1 айдың ішінде 10 заңның, оның ішінде күнделікті өздері басшылыққа алуға тиіс ата заңнан бастаған заңдардың қисынның ішкі байланысын түсінбейтін болса, әрине ол әрі қарай әкім болып жұмыс жасай алмайды. Жалпы сізге бір өтініш жасағандар, болмаса қоңырау шалғандар, болмаса бір аға көкелеріне қоңыраулатқандар болды ма? Шынын айтсам, бастапқы күндері бірде екілі талаптанғандар болды, біраз тұспалап, астарлап сөйлеп, бірақ оның нәтижесі шықпайтынын білгеннен соң, одан кейін алғашқы күндерден кейін ол тыйылды. Тестілеу барысында 100 балды толығымен жинаған 15 ақ кандидат болған екен. Ал 37% сүрінді, құлады. Бұл нені көрсетеді? Біздің мемлекеттік қызмет саласындағы кадрдың бір әлеуетінің төмендігі ме, жоқ әлде сіздер өткізген емтиханның бір қатаң болғанын көрсетеді ме? Жалпы бұл көрсеткішті төмен деп айтуға болмайды. Бұл тіпті мен өзім күткеннен гөрі жоғарылау көрсеткіш, 30%-ның ғана өтпей қалуы. Мен өзім шынында басталғанда ойлағам, осы 40-45% өтпей шығар деп. Бірақ жаңағы облыс әкімдерінің осы іске өте жоғары мән беріп, өздерінің қарамағындағылар адамдарды дайындауға мүмкіндік беріп, оларды біздің тәртіптік кеңестермен бірге семинарлардан, оқытудан өткізгені өз нәтижесін берді деп ойлаймын. Енді осы сынақтан өткендер аймақтық комиссиялардың алдына барады. Олардан не күтесіз? Мысалы, сіздерден өтіп кеткендер оларға барып сүрініп жатса, қалай болады? Біріншіден, аймақтық комиссиялар ешкімге тосқауыл бола алмайды. Олар әңгімелесуден кейін тек қана өздерінің пікірін, қорытындысын жазып, оны ұлттық комиссияға жібереді. Аймақтық комиссиядан теріс баға алған азаматтар да бәрібір ұлттық комиссияға келеді. Себебі, шынын айтқанда, кейде олардың сол аймақтағы ішкі қарым-қатынасында әсері болуы мүмкін ғой. Осыны ескере отырып, сондай шешім қабылданды. Ал екіншіден, облыс әкімдері бұл іске өте жоғары жауапкершілікпен қарауда. Себебі олар өздерінің жұмыс алға қарай жүру үшін сол өңірдегі болашағы бар, әлеуеті бар азаматтарды іріктеп алуға өздері де мүдделі. Сіз үнемі мемлекеттік қызметте тамыр таныстықты жою керек, командалық жүйені жою керек дегенді айтып жүрсіз. Осы емтихан арқылы соған қол жеткізе аламыз ба? Және осы кадрлық резервтің іріктеудің бірінші кезеңіне қалай баға бересіз?